Бүгін Ош обласының ішкі істер басшылығы өте қуанышты күн болып отыр. Біздің ішкі істер министрінің арқылы 12 машина беріп отыр. Бұл осы бізден кешегі қойған президентімізден, кабинеттер министрінің, сондай да министрімізден қойған талаптары жол қауіпсіздігін 5 жылы 2 есе азайту бойынша. Ошоға сізден daha сұранып кеттім. Бұл машиналарды қандай абайлап, қарап, екісімен іштеп, екіден қызматкер баяғыда айтып кеткенде, ешқандай өз қызығышқа іштеп береді. Республикабыздағы жол қырсығын азайту мақсатында қызматтық автоунаалар жана ошондой эле ушу ылдамдык өлчөөчү радарлар келди. Ушулардын баарын кызматка туура пайдаланып, өз милдетиңерди так аткарып, элибиздин жалпы жараныбыздардын коопсуздугун сактап, жол кырсыгын азайтуу максатында ишиңиздерди алганыңызды биз талап кылабыз.